Әлемде жыл сайын 180 мың адам денесінің күйік шалғанынан қайтыс болады. Дүниежүзі мамандары жара асқын бас үшін оны емдеудің әдісін ертеректе қолға алған. Ал біздің елде бұл мәселе кенжелеп тұр. Күні бүгінге дейін жараны дәкемен ораймыз. Бұл адамның емделуін баяулатады. Тіпті денесінің 40-50 пайызын күйік шалғандардың өмірін құтқарып қалу қиынға соғады. Отандық дәрігер комбустиолог Қабылбек Абуғалиев биологиялық байлам ойлап тапты. Ол ауырсынуды басып, тез жазып кетуге мүмкіндік береді. Маман оны әзірлеу үшін сердің іш пердесін пайдаланған екен. Барып танысып қайтайық. Қабылбек Абуғалиев жоғары санатты дәрігер комбустиолог, ғалым хирург. Ол адамның денесі күйіп қалғанда және ауқымды жара пайда болғанда емдейтін биологиялық байлам жасап шығарды. Қабылбек Ризабекұлы, ойлап тапқан байлам туралы айтып кетсеңіз. Өзімнің күнделікті жұмысында байқағаным, қазір бізде Қазақстанда оның алдында Совет үкіметінде жараны жақсы емдейтін байламдар аз болды. Қазіргі уақытта бізде Қазақстанда өзіміздің өндіріс байламдар шығарылмайды, шетелдік байламдар өте қымбат, сондықтан біздің Қазақстанға олар кірмейді. Ал енді жара емдеу уақытында бізде ең көп қолданатын медицинский марда ол жараға қатты жабысып қалады, кеуіп қалады. Сосын кеп жараның бетіндегі микробтарға микробтар жоймайды, және де жарадан алғал көкіне бұлмен шығып кетіп отырады. Биологиялық байлам медицинада, оның ішінде комбустиологияда қолданылатын өнертабыс. Комбустиология дегеніміз денсаулық сақтау саласында жаңадан пайда болған адамның денесіндегі ауыр күйік орындары мен оның салдарын зерттейтін және емдейтін ғылым. Дәрігерлер биологиялық байламның көмегімен науқастың күйіп қалған жерлеріне ем жасайды. Бұл таңғыштың бүкіл әлемде ондаған түрі бар. Ал қазақстандық ғалым шетелдік нұсқаларға қарағанда бағасы жағынан тиімді, қолданылуға ыңғайлы, шипасы жоғары байлам жасап шығарған көрінеді. Қарағандыда сирдің бет перделесі қолданатынбызда. Оны айтқанда орысша брюшин дейді, латынша перитонум дейді. Сол бет пердені біз былай малдан алып, сосын кеп оны хлораминға салып, сосын қолданыла беретінбізде. Ал енді мен енді Астанаға келгеніме 10 жыл болды. Өзім Қарағандыда пайдаланып, мен көріп жүрген затты енді былай қарасаңыз, басқа көзбен қарап, оның ішіндегі бүкіл малдың жасушаларын, орысша айтқанда клеткаларын алып тастап, ол тазаланады. Бір, сосын екіншіден ана коллаген деген белок, адамның да малдың да ол структурасы бірдей, адамның организміне теріс факторлар болады. Сондықтан енді біздің осы биотехнология институтымен бірігіп, біз сол енді сол ана малдың бетпердесінен бүкіл малдың клеткаларын алып тастадық, екіншіден оны тазарттық. Сонда оның қалғаны коллагеновый каркас деген қалды. Ол коллаген деген ол енді адамдікі де малдікі де ол бір құрамда болады. Қолданылған алдында біз енді лабораториялық зерттеу жүргіздік, оны электронды микроскопия мен қарадық, исследованиялар жасадық. Сонда біздің енді сол байламымыз өте таза болып шықты. Бәрі құрамы бәрі адамға теріс әсерін көрсетпейтін болып шықты. Сосын біз ол байламды өзіміз қолымызға түсіргеннен кейін оны лабораторный шыққандарға қолданып көрдік. Шыққандардың жаралары өте жылдам жазыла бастады. Денсаулық министерствосынан өзіміз рұқсат алдық. Енді соны қазір енді бәрі дұрыс болатын болса, онда Қазақстанда қолдана бастаймыз. Сосын кеп оны ол байламды өндіріс ретінде шығара бастаймыз. Сізге биологиялық байламды ойлап табуға не түрткі болды? Қашынан бастап қолға алдыңыздар? 2012 жылы грант ұтып алдым. Ол грантты Министерство образования наукидің гранты болды. Сол грантпен мен жұмыс істеп, 14 жылға дейін жұмыс істедім. Сол мерзімде промышленный образецті алдық, лабораторный образецті алдық. 17 жылы халықаралық банктың конкурсына бердім. Одан грант ұтып алдым. Ол қаражатқа біз қазір лабораторию ұйымдастырып жатырмыз. Ол лабораторияға неше түрлі дәрі дәрмек алып жатырмыз, сосын кеп оборудование алып жатырмыз, лабораторный посуда алып жатырмыз.
Сол енді бәрі жоспарлы түрде болатын болса, өндіріс түрінде осы байламды 20 жылдан бастап шығара бастаймыз. Қалбек Рызабекұлы, Дүниежүзілік банк сізге қандай мөлшерде грант бөлді? Гранттың көлемі 280 миллион теңге. Енді қазір ол қаражатты біз қазір игеріп жатырмыз. Қазір не лабораторлық не ыдыстар алдық, бір лабораторлық реактивтер алдық. Сосын енді не қазіргі клиникалармен шартып отырып, сол өзіміздің клиникалық зерттеулерді бастайын деп жатырмыз. Осы жылы екінші жыл жүріп жатыр. Жобаның әртүрлі қондырғылар, әртүрлі жабдықтар сатып алынып жатыр. Және осыдан кейін олар сынақтар өтіп жатыр, клиникалық сынақ. Негізі бұл жоба осы медицина саласына жатады, ал медициналық стартаптар, медициналық жобалар негізі нарыққа кіру үшін 3-5 жылға дейін барады. Себебі ол қатаң түрде мемлекеттік тіркеуден өту керек. Қазіргі таңда мемлекеттік сынақтардан өту үшін рұқсат алынды. Оны біздің құзырлы органдар, мемлекеттік органдар берді. Арнайы құжат бар, арнайы топ адамдар құрылады. Өзінің әртүрлі жарақаттары бар. Күйіктен алған жарақаттарын сол адамдарға осы таңғыш биологиялық таңғыш повязка дейміз ғой, биологиялық таңғышты қолданып, өзінің нәтижелерін арнайы протоколда көрсетеді. Осы протоколмен сосын сонда арнайы нәтиже бойынша құжатпен олар тағы мемлекеттік тіркеуден өту керек келесі сатысы. Ғалым таңғышты ұлттық биотехнология орталығында әзірлеп жатыр. Мекеме грант иесіне зерттеу жұмыстарын жүргізу үшін ғимарат беріп, құрал жабдықтармен қамтамасыз етіп отыр. Бүгінгі таңда биологиялық байламның 2000-нан астам данасы жасалыныпты. Оның тең жартысы ғылыми зерттеу өткізуге жұмсалған. Қалған бөлігі клиникалық сынақ жасауға жаратылмақ. Қабылбек Рызабекұлымен бірге 6 адам жұмыс істейді. Олардың арасында инженер-технолог, биотехнолог және ғылыми қызметкерлер бар. Мамандар күніне 300-400 биологиялық байлам жасап шығаруға қауқарлы. Әсел Санербекқызы, бұл жерге сиырдың іш пердесі қандай күйде келеді? Майл сойылғаннан кейін іш пердесі бірден сылынып алынып, оны физиологиялық ерітіндіге салынып, ішінде антибиотиктар қосылған, соған салып жинап, бізге алып келеді. Арқарай қандай процесс болады? Келгеннен кейін біз оны механикалық түрде бірінші тазартамыз қан тамырлардан, ірі қан тамырларын және майлардан. Өйткені фермаларда біз бірақта орташа семіздіктегі сиырлардың шпердесін алуға тырысамыз. Сондай фермалармен арнайы ең басында таңдау жасағанбыз. Әртүрлі фермалармен жұмыс істеп көргенбіз, бірақ та ең аяғында сондай семіздік орташа малдардың ішпердесін алатын болып шешкенбіз. Сол ішперделерді жинап алып келгеннен кейін біз оларды лабораториялық жағдайда стерилді емес түрде механикалық тазартамыз. Қан тамырлар мен майлардан тазарт болғаннан кейін оларды әртүрлі мөлшерде кесіп дайындаймыз. 10-да 10 сантиметр көлемде, немесе 10-да 15 сантиметрлік байламдар кесіп аламыз. Мөлшерлеп бір ішпердеден 4-5 осындай байлам шығады. Бірінші сатысында ол залалсыздандырудан өтеді. Залалсыздандыру үшін біз повидон йод деген йодтың сонда ерітіндісін пайдаланып, оны залалсыздандырамыз. Содан кейін арғарай барлық жұмыстың кезеңдері бізде лабораторияда, ламинарлы бокста стерилді түрде жүргізіледі. Біздің байлам коллагенді, эластинді матрикс. Бірақ та онда ешқандай клет жасушалар, ДНК, содан кейін барлық бөгде бактериялардан таза болып келеді. Яғни әртүрлі кезеңдерінде біз әртүрлі компоненттерінен тазартамыз. Ең бірінші залалсыздандыруда біз бактериялар солардан тазартамыз, екінші этабында жасушалардан тазартамыз. Мына құтыда байлам қандай күйде сақталынып тұр? Бұл толық тазартылған, яғни майынан да қан тамырлардан арылған, жасушалар мен ДНК-дан арылған, толық тазартылған дайын күйі. Мынау тек қана қаптау ғана қалып отыр. Адамға
осындай ылғалды күйінде оны жабады, сондықтан ол ылғалды байлам салфетка сияқты түрінде болады. Яғни осындай ылғалды күйін біз сақтап қаламыз. Сондықтан біз міне толық оны тазартып болғаннан кейін осындай ылғалды ертіндегі нұсқасын Алматыға апарып, осындай ылғалды түрінде орайды оны. Яғни ол кеуіп қалмайды. Адамға жарасына, ана язвасына оны салған кезде де ол осындай ылғалды күйінде болады. Сақтау мөлшері қанша уақытқа дейін жетеді? Бұл енді клиникалық зерттеу стадиясында қазір жүргізіліп жатыр жұмыстар. Сондықтан да оның технологиялық жағын әлі де өзгерістерге процесс өзгерістер ену мүмкін, бірақ негізінен біз өзіміз жарты жылға дейін сақтап көрдік, бірақ плюс 4, яғни холодильник деңгейінде оны сақтайтын ол медициналық препараттардың бірі, яғни оны бөлме температурасында сақтауға болмайды. Бәрібір ол малдан алынған материал болғаннан кейін ішінде белоктар, сол коллагенді, эластинді матрикс қалғандықтан оны сондай плюс 4 жағдайында сақтау керек. Жалпы бұны сынап көрдіңіздер ма? Клиникаға дейінгі сынақтар өте жақсы нәтижелер көрсетті. Бірақ қазір ресми түрде біз клиникада оны сынауға рұқсат алып отырмыз. Енді ресми тіркелген клиникалық зерттеулері енді басталады. Бірақ клиникаға дейін де оның әсерін күйікті емдеуде және трофикалық язваларды емдеуде өте жақсы нәтижелер көрсетті. Қалай болды ол нәтиже? Яғни бұл мысалы, егер де сіз жай бинттан жасалған байламдар пайдалансаңыз, оны ол бәрібір әсіресе мына трофикалық язваларды ол ауруды баспайды. Тек қана залалсыз түрде оны сақтауға көмектеседі. Ананың бір биологиялық байлам болғаннан кейін ол трофикалық язваға ұшыраған адамдар мындай эластенді коллагенді матриксті жапқанда бірден ауырсыну басады екен. Өткен ашық тұрған нервілерді мынау табиғи байлам болғаннан кейін бірден басады екен. Сондықтан адам ауырсыну, өткен трофикалық язвадағы ең ауыр жағдай ол адам үнемі ол жара ауырып тұрады. Дәрігер хирург істейтін ауруханаға еліміздің түкпір-түкпірінен денесінде түрлі ауыр жарасы бар адамдар емделуге келеді. Ақ халатты осы күнге дейін арнайы рұқсатпен 50-60 науқасты биологиялық байламның көмегімен емдеп көрген. Оның 90-100% айығып кеткен екен. Солардың арасында ақтөбелік Ирина Завьялова да бар. Осыдан 25 жыл бұрын оны өрмекші шағып алып, сырқаттанып қалған. Дәрігерлер 2000-ші жылдардың басында лимфодерма, лимфостаз деген диагноз қояды. Науқастың аяқтарынан сұйықтық сорғалап аға бастапты. Көп ұзамай жара пайда болып, уақыт өткен сайын ұлғая түскен. Тіпті 3-ші топтағы мүгедектік те беріліпті. Бұл аздай 2010-шы жылы трофикалық жара пайда болып, іріндеп, суланып, мүлдем жазылмай қойған. Мен осы жылдың қаңтар айында бірінші операцияға түстім. Үш күннен соң дәрігер екіншісін жасады. Ауырсынғаны басылып, екі жұмадан соң жағдайым жақсара түсті. Төсекте талай жыл қозғала алмай жатқан мен ақырындап жүре бастағаныма сене алмадым. Ауруханаға арбамен келіп, ол жерден өз аяғыммен шықтым. Тамаша маманның қолына түскенім үшін қатты қуанамын. Мені қайта өмірге алып келді десем артық болмайды. Қазір денсаулығым жақсы. И когда мне сделали операцию, я не верила, я не думала, что я могу, как говорится, встать на ноги. Дәрігер Ирина Завьялованың аяғындағы ірін басқан жерді терісімен етін қосып қырып алып тастап, биологиялық байлам орап, әр 4-5 күн сайын таңғышты ауыстырып отырған. Қабылбек Ризабекұлы дәрігер-хирург ретінде еліміздің медицинасы биологиялық байламға зәру дейді. Биологиялық байлам не үшін керек? Ол бірден. Енді бұл кіші көлем жара деп айтайық. Ал енді күйіктер болатын болса, ол күйіктердің жарасы олар үлкен болады. Олар міне көлем үлкен болады. Сондықтан биологиялық байлам қысқа мерзімде өзіне терінің қабілетін алып тұрады. Ол өзінің адамның тері сияқты, біріншіден ауырғанды басады, екіншіден жараны қорғайды, үшіншіден жараның беті кебірсіп кеуіп кетпейді. Сосын кеп жараның бетінде қайталы некроздар болмайды. Егер де ауада тұратын болса, онда жараның беті кішкене некроз пайда болады. Енді өлеттер пайда болады. Өйткені
табиғаттың жаратылысында еттер олар терінің астында болу керек. Ал енді ол ашық болатын болса, ол терінің беті, ол жараның беті кебірсейді де, сосын кеп өліксеттер пайда болады. Сондықтан ал биологиялық байлам жабатын болсақ, онда ол өзіне уақытша не терінің функциясын алады. Сосын кеп ол терінің, ол биологиялық байламды алғанда, егер де марлиннің байламын алатын болсаң, жараның беті ондай бізге енді қанағаттанда болмайды. Сосын кеп ол жабысып қалады деген сияқты, қан тоқтатпайды. Сосын кеп ол өзіне не ана жараны қан сіңіріп алады, сосын кеп біріңдей бастайды. А биологиялық байлам ондай жоқ. Биологиялық байлам өзі соның астында өзі не жараның бетін жіп жылтыр, сондай ылғалды, сол жақсы болып тұрады. Вот сол жағына. Ал енді үлкен көлемді күйік болатын болса, онда ол енді адамның тікелей өмірін сақтап қалады. Өйткені енді үлкен күйіктен адамдар неден шетінеп кетеді. Өйткені жараның бетіне көп ылғал кетіп қалады, пайдалы заттар кетіп қалады. Ал енді оны біздің не байлап салатын болсақ, ол адамның бетіндегі не жараның бетінде адамның организмінде ылғалды, пайдалы заттарды бәрін сақтап қалып отырады. Сосын екіншіден ол нервный окончание дейді, не нервінің шеттері күйгенде ашылып қалады ғой. Ол жапқанда ауырғаны бірден басылады. Егер науқастардан сұрасаңыздар, олар операциядан кейін біздің байлап салғаннан кейін олардың аурулары бәрі кетіп қалады. Елімізде тері күйіктерін зерттейтін ғылым комбустиология саласында еңбек етіп жүрген білікті 5-6 маман ғана бар екен. Қабылбек Ризабекұлының сөзіне қарағанда, медицинаның бұл бағыты құлдырап бара жатқан көрінеді. Себебі денесін күйік шалғандарды емдеу үшін мемлекеттен бөлінетін қаржас. Науқасқа дәрі-дәрмектен бөлек тері донор да қажет болады екен. Ендігі шетелде тері банкі деген бар. Тері банкі деген ол адамның терісін не мәйіт болған адамның терілерін жинап, оны консервацияға қойып, сосын кеп адамдар күйіп қалса, жарақат алып қалса, ол теріні қолданып отырады. Ондай банктар бүкіл елде бар. Соединенные Штаты Америки, ақш дейміз ғой, онда 60 банктан артық тері банкісі бар. Сосын кеп тканевой банк бар, ол да қатты дамыған. Онда адамның енді былай айтқанда көзі, сүйегін, тамырларын бәрін жинап, оны сосын кеп науқастарға қолданып отырады. Қазақстан ол дамымаған. Сондықтан енді біздің келесі өзіміз ойлап жүрміз, келесі сол бағдарламыз ол сол тері банкты Қазақстанда ұйымдастырсақ па деген. Ол бірақ енді өте қиын зат, өйткені онда заң жағынан да қиын, ұйымдастыру жағынан да қиын, бірақ енді алға жылжу керек. Біз енді ел болғаннан кейін бізде бәрі болу керек. Біз қазір бәрін сырттан сатып алып отырмыз. Ал енді біз өзіміз шығаратын болсақ, сосын кеп өзіміз Қазақстанды рынкын толтырсақ, сосын кеп шетел рынкына шықсақ, ол бізге Қазақстанға өте жақсы болу үшін. Қазақстанда жылына 16 мыңнан астам адамды күйік шалса, оның 1/3 ауруханаға түседі. Мамандардың ақпаратына сүйенсек, ол науқастардың басым бөлігі ауыр жараланады екен. Көбіне олардың өмірін сақтап қалу қиынға соғып жатады. Бұл биологиялық байламның нарықтағы құны қандай болады? Және де қаладағы ауыл аймақтарындағы дәріханаларда сатылатын бола ма? Шетелдік бағаларға айтып кететін болсақ, бұл байламдар өте қымбат тұрады. Олар байламдардың бағалары $100-дан асып кетіп отырады. Біздің байламдарымыз енді бір $10 шамасында болады деп жоспарлап отырмыз. Ол енді біздің халыққа және де денсаулық саласына бұл не жетімді бағалар болады. Жоспарымызға пристрелен жасағанда, онда бізді енді дүниежүзілік банк өкілдері өте былай оң бағасын берді бізге. Сосын кеп мен енді конференцияларда өзім баяндамалар жасадым. Оның ішінде Москвада болдым, баяндама жасадым. Сосын кеп Брюссельде өзімнің осы байламды көрсеттім. Олардың да былай оң бағасын алдым. Сосын Турцияда адамдар болғанда, онда да түрік ғалымдармен сөйлестім, олардан да оң баға алдым. Өйткені енді былай қарасақ, біздің байлам, енді өмірде байламдар көп қой, бірақ та біздің байламның ерекшелігі ол бірден айтады ғой, бізде өте арзан сырье.
өйткені бізде енді ол ана шпеттерді ол тамақ ретінде қолданбайды. Ол енді былай айтқанда бросовый материал дейді ғой. Біз соны қолданамыз. Біздің байлам мұсылман елдерінде қолдануға болады. Өйткені қазір көбінесе байламдар олар шошқа терісінен жасалады. Сосын кеп не а біздікі енді не сир малқы болғаннан кейін біз енді оны мұсылман елдерге өзіміз соны сата аламыз деп ойлаймыз. Олар адамның терісін қолданбайды, шошқаның терісін қолданбайды. Енді мұсылман халқының саны көп қой. Иран бар, Пакистан бар, Турцияда бар. Соларға сұрап көреміз. Бірінші өзіміз Қазақстаннан өтіп алайық, әрі қарай. Тек Қазақстан нарығында емес, мысалы біздің мақсатымыз шетел нарығында шығару өзіміздің осы отандық өніміміз. Себебі біздің осы отандық өніміміз өзінің ерекшелігі бар қалғанда шетелдік таңғыштарға қарағанда. Себебі ол біздің табиғи материалдан, биологиялық табиғи материалдан жасалған таза инновациялық өнім болып табылады. Шетелдік шетелдік өнімдер осындай аналогтарда, олар негізі көбісі синтетикалық материалдан жасалған и химиялық қоспалар қосылған осы өнім болып табылады. Сондықтан да енді ол мемлекет тіркеуден өтсе де енді химиялық қоспалар болған соң адам ағзасына бір әсерін тигізеді ғой оның да өзі. Осы өнім инновациялық өнім біз әртүрлі алдын ала әртүрлі шетелдік организацияларға жіберіп көрдік. Қағаз жүзінде осы жобаның несін сипаттамасын. Өте қызығушылық білдіріп жатыр шетелдік мамандар, себебі олар айтады, мемлекеттік тіркеуден өтсе, клиникалық сынақтар оң нәтиже көрсетсе, біз дайынбыз. Бұл шетелге біздің отандық өнімімізді шығаруға дайынбыз дейді. Қай елдер қызықтыңыз? Ресеймен көп сөйлестік. Сосын біздің осы Өзбекстан, Қырғызстан сияқты жақын арада, себебі ятымады ел. Себебі логистикалық жөнінен жақсы бізге жақын табылады. Қалыбек Ізабекұлы, сіз ойлап тапқан биологиялық байламның әлем елдерінде баламасы бар ма? Биотехнологиялық продукция ол көп дамыған зат. Қазір енді айтып жатыр ғой, қазіргі келесі ғасыр ол биотехнология ғасыры болады деген. Ресейде бір компания бар, Израиль, Франция. Жоқ, ұқсас емес, бірақ проблеманы шешу мәселесіне жақын сондай биологиялық таңғыштарды шығарады екен. Бірақ олардың сату бағасы өте жоғары. Өте жоғары. Біздің отандық өніміміз жақсы сынақтар өтсе, оның нәтиже берсе, 4 есе, 5 есе, дейін арзан болуы мүмкін, арзанырақ болады. Ғалымға дүниежүзілік банк биологиялық байламды жасап шығару үшін ғана қаражат бөлді. Дәрігер қолындағы өнімді бизнес көзіне айландыру үшін мемлекеттің көмегі керек деп отыр. Грантпен ғана жұмыс істеп жатырмыз, бірақ та осы грант біткеннен кейін бізге мемлекеттің қолдауы керек болады. Өйткені бізде біз енді өзіміз әрбір больницаға барып жүріп сату деген ол енді өте қиын болады. Бізге үкімет тарапынан көмек қажет. Ол енді айтады ғой, централизованный закупка деп, орталық сатып алу деп, сол орталық сатып алуға кіретін болсақ, бізге көп көмек болу үшін. Өйткені енді біз енді отандық товаропроизводитель, бізге енді бізге басқа біреумен конкуренцияға кіру өте қиын. Ол бірден, екіншіден мен енді бизнесмен емес, мен дәрігермін. Сол өзіме сондықтан үкімет тарапынан көмек болатын болса, онда бізге көп қолдау болу үшін. Елімізде денесін күйік шалып ауруханаға түскен адамдарды емдеу үшін мемлекет 340 мың теңге бөледі. Ол соманың мөлшері науқастың екі аяғы не екі саусағы күйсе де өзгермейді. Ал адамға күтіменем оның жағдайына қарай жасалыну керек. Бұл қосымша шығынды талап етеді. Дәрігер комбустиолог ойлап тапқан биологиялық байлам қолданысқа берілген соң, бұл жағдай жақсаратына сенімдіміз.